қырықтан шығатын жол қайсы, ел ағалары? Әлде сол құлдық қамыты осы кигеніміз киген бе? Құдай сақтасын. Босқа қырылғанша қалденмен бітімге келу керек. Қайда құлдық қамыты? Қылша мойным талша деп, иілген басты қылыш кесе қоймас. Жұртымыз аз болған мен, жеріміз көп. Ағысып ойратқа да орын берейік. Әй, мынау не дейді? Бері бергенше, өлгеніміз ар. Қайдағы? Ешіргі дұшпан, ел болмас. Етегін кесіп жең болмас. Бүгін туған топырағын сатсаң, ертең қойныңдағы қатын бала шағаңды сауға саласың ба? Басын бәйгеге тігіп, сұрылып шығар кімің ба? Жоқ бүкін. Кім? Оны да ойлаңдар. Ертең осы күнімізге зар боп қалмайық. Қазақтың туын шыққан жоңғар емес, мына сендерсіңдер. О, жамағат! Сатуаға келейік. Ту көтерерің жоқ деп түңілме. Тек ұлы мұрат жолында бір жұдырық боп жұмылсақ, тек сонда ғана азаттықтың ақ таңы жамырап алдыңнан атар. Уа алашыланы, әңгіме қысқа, жан керекті жер керекке. Әлихан аға, алаштың бастаған ісін жарты жолда қалдыруға болмайды. Бізді күшпен таратса да, рухымыз бен сана сезімімізге тиісе алмас. Ұлтқа қызмет ету білімнен емес, мінезден. Мінезді болыңдар. Жер отан. Сол жер үшін әр қазақтың қаны мен тері төгілген. Жердің асты мен үстіндегі барлық игілік қазақ ұлтына қызмет ету керек. Оның әрбір түйіртасы әр қазақтың өңіріне түйме болып қадалу керек. Отанды сату, ұлтты сату мен бірдей. Басымызға қандай күн туса да, қазақ еліне қызмет етуге ант етем. Ант етем. Ант етем. Ант етем. Ант етемін.